Мен мүгедекпін, далада қаңғып жүрмін. Туған қарындасым үйді тартып алды. Көмектесіңіздер. Бұл атыраулық мүмкіндігі шектеулі жан Абай Көшербаевтың жанайқайы. Ол облыстық арнадан көмек сұрап келді. Жалпақ жұрт жағдайымды білсін, жәрдемі тиер дейді. Осы уақытқа дейін бармаған жері баспаған тауы жоқ, сотқа да жүгінген. Әділеттік іздеген азаматпен әріптесім Гүлфани Халімзі тілдесіп қайтқан болатын, тілші тарқатсын. Сонда мен қаңғып жүрем, ана үйді сонда квартира жалдап қойын деп отыр ма? Ойлар мен оны білемін да, квартира жалдап қой. Мен сонда қаңғып жүрем, мүгедек болып алып со. Шешемнен қалған үй емес бұл. Мына медаль деген қараптан қарап берген жоқ осы медаль шешеме. Абай Көшербаевтың қазіргі халі мүшкіл. Қабырғасы ылғалданып көгерген, жылуы жоқ, табанынан сыз өтетіндей салқын үйді жалдап тұрады. Жақсысын қалтасы көтермейді. Екінші топ мүгедектігіне берілетін 50 мың теңгенің тең жартысын дәрі-дәрмекке жұмсайды. Қалғанына тұтынар азық-түлігін алады. Осылай үй күйсіз жүргеніне 2 жыл жуықтаған. Бір емес, екі үйде де үлесі бар. Бірақ туған қарындасы Жанар Көшербаева үйді атын аударып, ағасын қуып шыққан. Абайдың ауруы асқынған, қол-аяғы дірілдеп, әлсін-әлсін сөйлей алмай қалады. 2015 жылы сол анам қайтыс болса. Көпбалалы анадан берген үй, үкімет берген үй кезінде дедім. 6 қыз, 4 бала сол. Содан кейін 2018 жылы туған апам қайтыс болады. Көшербаев Алия деген. Содан кейін нотариске бардық бәріміз сол. Нотариске дейін. Құжаттарға қол қой дейді, ол ойша орысша, мен еш нәрсе де түсінбеймін, түсіндірме жұмыста да жасаған жоқ, еш нәрсе бердім. Жақсы, мен қол қойдым, оққан жоқпын да, мен жайды түсіндірген жоқ ол мені. Бір-екі ай өткеннен кейін со, квартирда осындай кісіге атағыма жазған деп естейім да со. Ол қарындасым кен со, алдап солап деймін. Я заңсыз аударып алдым, қайда барсам да онда бар дейді да, со нотариске барып оның алдында мен біле отырып со әдей жасадым дейді да, со біле отырып со. 70 жастағы әкесі Сәндібай Көшербаев 2017 жылы инсульт алған. Содан бері төсек тартып жатыр екен. Оның санамен салмақтайтындай мүмкіндігі жоқ деседі баласы. Абайдың 2 жылда тоздырмаған табалдырығы жоқ. Ол сотқа да жүгінген. Бірақ алғашқысы сәтсіз өткен. Бізге Көшербаев Абай 2020 жылдың аяқ жағында келді. Содан біз жаңа адвокаттық сауалнама жасап, нотариалды палатасынан жаңа Абайдың 2016 жылы қайтыс болған анасының үлесінен бас тартқан қағазын алдырттық. Одан кейін жаңағы Жанар Көшербаева Жанар әкесінің атына сыйға тартқан, одан әкесі Жанарға сыйға тартқан, және де әкесінің Жанарға, Көшербаева Жанарға, бәрі Көшербаев тұр, өсиет жасаған бір жылдың ішінде 18 жылы август, тамыз, қазан айларында жасаған құжаттарын алдық. Соны алып көрсеткенде, жаңа осындай өз еркіңмен қол қойыпсың ғой, міне осындай қағаздар бар екен деп түсіндіргенде, бұл кісі өзінің бұл қағаздарға не үшін қол қойғанын білмейтін, мен білмеймін деп сол кезде біліп отыр. Апелляциялық шағым беруге мерзімін қалпына келтіріп, қазір апелляциялық шағымымыз басталып қаралып жатыр. Заңгерлер Абай берген құжаттармен тәуелсіз сарапшыға жүгінеді. Абайдың 2015 жылдан бері жаңа зобтың, енді қазақшасын білмеймін, зоб ауруының ауыр түрімен ауыратындығын, және оның өзінің әрекетке қабілетсіздігіне күмәні бар екендігі туралы, жаңағы өзінің не істеп не қойғанын білмейді, қандай құжаттарды түсінбейді деген қорытынсын алып отырмыз, сотқа ұсындық, және де әкесі Көшербаев Сандыбайдың 2017 жылы ауыр инсульттен өтіп, яғни қазіргі мына құжаттардың ішінде Паркинсон белгілері бар, және склероздың белгілері бар деген құжаттарын оны да сарапшыға ұсынып, олы да қорытынды беріп отыр. Ондай инсульт алған, обширный дейді ғой, инсульт алынған бәрі, МРТ-сі бәрі бар мен жер, сотқа ұсындық. Ондай алған адам жаңағы өзінің әрекетіне
не бермейді деп, есі креслі шығасылы деген қазақша айтқанда, солай қортынды берген. Біз осының бәрін сотқа ұсындық, енді әділ шешім болады деген үміттеміз. Абай Көшербаевтан облыстық перинаталды орталықта еңбек ететін қарындасы Жанар Көшербаеваның ұялы телефонын алып, хабарластық. Бірақ ол жауап беруден үзілді-кесілді бас тартып, мазаламауымызды сұрады. Ал зардап шегуші тараптың заңгерлері бауырлар бітімгершілікке келсе дейді. Ғанихан Зейтлі, Қабыл Ғұмаров, Атырау арнасы.